Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарда көретіндеріңіз. Басты мақсат жолдау мақсат міндеттерін жүзеге асыру. Облыс әкімдігінде аппарат жиыны өтіп, сала-саладан ақпар алынды. Жемқорлықпен күрес басты міндет. Бүгін Алматы облысына республикалық мониторингтік бақылау тобының басшысы Айгүл Соловьева келді. Алматы облысының тартуы, Семейде Абай жолы аллеясы салынып жатыр. Жетісулық жастар хәкім Абай ізімен шығыс Қазақстанда болып қайтты. Басты мақсат президент жолдауы жүктеген міндет межелерді еңсеру. Бүгін жұмыс аптасын аппарат жиынмен бастаған облыс әкімі Амандық Баталов осылай деді. Әр салаға жауапты тұлғалармен аймақтың әлеуметтік экономикалық даму бет алысын бағамдады. Тиісті тапсырмалар берді. Чтобы 15 октября в каждом доме тепло и вода была. Горячая вода. Поняли? Әкім жиынды табос сөздерден бастады. Жылыту маусымына бір ай қалды. Ақпаралда бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып жауапты. Аудандардағы блокты модульдік қазандықтар бойынша есеп берді. Қарасайда 11, Талғарда үшеуі іске осылып жатыр. 23 көп қабатты үй, 632 абонент газ қызығын көреді. Кестеден сәл кешігу бар, тездетуді талап етті. Ал қысқы отын қамы жоспарға сәйкес. Енді көмір бойынша да бюджеттік салаға 3,8 миллиард теңге бөлінген, 140 мың тонна. Ол да мазутпен бірге тасымалдау жұмыстары кестеге сәйкес жүріп жатыр. Өңірде инвестициялық ахуал тұрақты. Бұл туралы Серік Тұрдалиев хабарлады. Ұсыныс жобаларымен әлі де келіп жатқандар көп. Дені агросектормен байланысты дейді. Индустрияландыру картасы бойынша бүгінге аймақтан 12 жоба мақұлданыпты. Тұрақтандыру қоры талапқа сай. Өңірде күзгі жиын-терін жүріп жатыр. Жүгері жинау басталыпты. Дәнді дақылдардың 75% орылған. Түсім 19,7 центнерден айналыпты. Қант зауыттарының әзірлігі 85-97%. 25-ші қыркүйекте іске қосылады деді ол. Малый средний бизнес сейчас. Президент жолдауында шағын және орта бизнесте басымды бағыттар санатында. Оларды қолдауды тығырықтан шығару жағын пысықта. Бір саламен ғана айналысып кетпеңдер, кең ауқымда жұмыс жасау керексіңдер. Аграрлық салада егіншілік қана емес, мал шаруашылығында назарда ұстаңдар. Жұмыспен қамтудың жол картасы да ұдайы бақылауда болсын. 10 қыркүйекке мемлекеттік бюджетке түсім жоспары 98,2% орындалыпты. 360 миллиард теңге түсіпті. Жергілікті бюджет 109,5% орындалыпты. Жиында коронавирустың екінші толқынына дайындықта пысықталды. Жалпы ауырғандар саны 936, 200 адам емделіп жатыр. 13-ші ауыр халде. Соңғы тәуліктерде тағы 4 науқас тіркеліпті. По закупу. Ақтөбе рентген кәсіпорнының 3 рентген аппаратын алу туралы келісім жасап қойдық. Бұл үкімет бақылауында тұр. 2 компьютерлік томограф аламыз. Конкурс нәтижесі әзір. ИВЛ-дар бойынша да келісі сөздер бар. Оттегі станциялар бойынша да шарт жасастық. Алды жолда. Қала әкімі Ғалымжан Әбдірайымов та тыңдалды. Амандық Ғаббасұлы жылу қазандықтар әзірлігін сұрады. Коттедж қалашығы көпқабатты тұрғын үйлер құрылысы бойынша көңілі толмайтын тұстарды нұсқады. Ертен сағат 8-ге түгел қаладағы құрылыс объектілеріндегі подрядчиктер, технадзорлар, автонадзорлар бәрін түгел жинап жатыр. Кеше екі бригадамен түгел емес. Субота сен аралап шықтым. Ертен 8-де құрылысшыларды, технадзор бәрін жинаймын. Бәрін бір жерде адам жетпей жатыр, бір жерде бір апта, бір жарым апта опозданиялары бар, графикпен келе жатқан сапасы бойынша сұрақтарымыз бар. Кеше өзіміз протокол жасадық. Ертен 8-де бәрін жинап, бұны аппарат жиынында ақпар алынбаған сала жоқ. Бірі білім саласы. Жаңа орынбасар Рустам Алпысбаев есеп берді. Штаттық режимдегі мектептер 189-ға жетіпті. Кезекші сыныптар 13% деді ол. Ал оқулық пен компьютер ноутбук қамтуысы ойдағыдай. Облыс әкімі алғашқысына 3,4, соңғысына 4 миллиард теңге бөлген. Республикадан және 8,9 миллиард берілді. Қызығын оқушылар көріп жатыр. Аймақта биыл 75 мыңнан аса бала ноутбукты болмақ. Мұндай көлемде қолдау әзірге еш облыста жоқ дейді сала жетекшісі. Бәрі елдегі саясаттың жемісі, ел президентінің жолдауын орындасақ, бұдан да жоғары жетістіктерге жетеміз деді әкім жиынды қорытындылап, аппаратын аса жауапкершілікке шақырып.
Алмат Хамид, Жаслан Шынгенже, Жетсу телеарнасы. Алматы облысына арнайы іссапармен республикалық мониторингтік бақылау тобының басшысы келді. Олар сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның іске асырылуын тікелей тыңда талдайды. Бағалайды, Айгүл Салавионованың өңірдегі жұмыс сапарының алғашқы күні Талдықорғанда өтті. Өңірдегі ахуалды бағамдап атқарылып жатқан шаруаларды көзбен көруге келген мониторинг топ мүшелері антикор орталығында кездесу өткізді. Жергілікті сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес тобының мүшелерімен танысты. Республикалық арнайы мониторинг топ басшысы Айгүл Салавиева қоғамдық бірлестік өкілдерінің ұсыныс өтініштерін тыңдады. Сәйкесінше өздерінің негізгі міндеттерін де түсіндірді. Алдағы уақытта жаңа бағытта тың стратегиямен жұмыс жүргізуге ниетті екенін атап өтті. Экологтар мен фермерлермен кездестік, олар өзін жобасын бүгін бізге дәлелдеп, оны презентация қылып, бізге көрсетті. Кейін арнайы топ мүшелері Талдықорғандағы халыққа қызмет көрсету орталығының және мамандандырылған орталықтың жұмысымен танысты. Онлайн қызметте олқылықтың бар жоғын білді. Жалпы мұндағы қызметтердің басым бөлігі онлайн. Яғни мекемеге келмей-ақ 500-ге жуық қажетті анықтама мен құжатқа электронды түрде қол жеткізуге болады. Халыққа қызмет көрсету бойынша біздің орталық 106 мемлекеттік қызмет көрсетіп отыр. Қағаз жүзінде барлығы орталықтан жүргізіледі. Бұғанға дейінгі барлық көрсетілген электрондық қызметтер бойынша қазіргі басым бөлігі халық өз тарапынан өзінің жаңағы ұялы телефон арқылы немесе өзінің жеке кабинет арқылы электрондық цифр қолданбасы арқылы жүргізіліп отыр. Мониторинг топ мүшелері Талдықорғандағы ұсыныс талаптар бойынша жұмысты бірден бастады. Өңірдегі басқарма басшыларымен кездесіп, цифрландыру мен білім саласындағы және мүмкіндігі шектеулі жандардың мәселесін қозғады. Вот в рамках всех жалоб и предложений, которые поступили. Бүгін бізге түскен барлық ұсыныс шағымдар бойынша жұмыс жүргіземіз. Яғни топ мүшелері барлық айтылған мәселелерді саралайды. Кейін жауапты мекемелермен байланыса отырып шешімін қарастырады. Біздің өңірлерді аралап жүргеніміздің себебі де осы. Халықпен тығыз байланысып, олардың ойларын білу. Мониторинг бұл тексеріс емес, тек бақылау жұмыстың қалай жүргізіліп жатқанын бағамдау. Өңірге келген арнайы мониторинг тобының жұмысы әлі де жалғасады. Аудан аймақтарды аралайды, кездесулер өткізеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында жыл басынан 39 мың маргинал тіркеліпті. Не оқуда, не жұмыста жоқ жастар. Аймақтағы бұл келеңсіздік Алматы облысының әкімінің орынбасары Рустам Әлиді толғандырып жүр. Бүгін ол бұл тақырыпты ойларымен жастарымен кездесу барысында айтты. Кездесуде жастар жұмыссыздығын жою мәселесі сөз болды. 2025 жылға дейін жастарды жұмыспен қамту және бос уақытын тиімді пайдалану бағытындағы бағдарламаға өзгерістер енгізгелі жатыр. Таяу уақытта жасыл ел еңбек отрядтарда студенттік құрылыс құрылымдарын айналмақ. Рустам Әли сондай-ақ жастарды жұмыспен қамтудың жол картасына да көптеп тарту керектігін айтты. Облыс әкімінің тапсырмасымен біз жақын арада 2025 жылға дейін жастарды жұмыспен қамту, тұрақты жұмыспен қамту, соның ішінде және жастардың бос уақытын тиімді пайдалану бағдарламасын жетілдірумен айналысамыз. Бізде облыста бірнеше жыл қатарынан халықаралық гранттар World Bank-тың, әлемдік банктың қолдауымен жүзеге асырылған сол сияқты жобалар облысқа көбірек тартылуы тиіс. Ендігі бір мәселе ауылдық жерлерде ғаламтормен қамту. Алматы облысын цифрландыру жоспарының орындалысы. Бұл туралы ол салмақты ойларын цифрландыру басқармасы өкілдерімен кездесуінде ортаға салды. Облыс әкімінің орынбасары ведомстваға қарасты ұйымдар осы үрдісті сапалы әрі жауапты жүргізуге міндетті екеніне тоқталды. Нақты нұсқау тапсырмалар берді. Смарт Талдықорған, смарт Астана деңгейіне әлі жеткен жоқ. Жетісу көмек толықтай өз мүмкіншілігін көрсете алмай отыр. Және Жетісу хаб қазіргі таңда жеке меншік мекеме дегенмен, ол жаңағы біздің жастарымыздың цифрландырық ақпараттандыру және бағдарламаларды жазу мүмкіншілігіне атсалысудың орны қазіргі таңда тілдік курспен айналысып отыр. Біз жақын арада бұл мекемелердің функционалдарына бірнеше өзгерістер енгізуіміз тиіс.
Алматы облысының тартуы. Семей қаласында Абай жол алиясы салынып жатыр. Олақынның 175 жылдық мерейтойына орай жетсулықтар шахардағы демалыс орнын жаңғыртуды қолға алған. Хакімнің есімін насихаттап, жаңа кейіпке енген нысан келер айда тұрғындар игілігіне беріледі. Тарихи мекендегі осы және басқа да оң өзгерістерді облыстан барған делегациямен әріптесім Кәмшат Мұхамеджан көріп қайтты. Семей топырағы қасиетті. Абай шәкәрімді өмірге келген құтты мекен. Киелі топыраққа табан тіреген жетісулық қыз жігіттер сапарын алдымен аруақтарына тағзыммен бастады. Орталықтағы ұлақын ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, рухына тағзым етті. Абай жолы бұл Семейдегі жаңа аллея. Хакімнің биылғы мерейтойына жетісулықтар тарту жасап жаңартып жатыр. Әуезов даңғылындағы демалыс орны 20 жылдан аса қараусыз жатқан еді. Президент бастамасынан соң облыс басшылығы қолға алып құрылысын бастады. Қазір жұмыстың нақ қызған шағы, аумағы абаттандырылып, жарық шамдары орнатылуда. Спорттық ойын алаңдары да қойылған. Қысқа уақыттың ішінде ел игілігі үшін атқарылған шаруаға жергілікті халықтың айтар алғысы бөлек. Біз әрине өте қуаныштымыз. Алматы облысының адамдары келіп осындай бізге сыйлық жасап жатыр екен. Абай атамыздың 175 жылдығына орай. Бұрында осындай жолы болатын, бірақ енді мынау әшекейленіп, жақсы, мына спорттық алаңы бар, Абайдың сөздерін қосып, тамаша әсемдеп салып бергендеріне көп рахмет айтамыз. Алия тынығу ғана емес, таным орны ретінде жасалып жатыр. Көше бойына тасқа қашалып, ақынның шығармасы қара сөздерінен үзінділер қойылған. Осы арқылы келушілер Абай әлемін саяхаттап, зерделі зейінді сөздерін танып біледі. Жалпы мерейтой аясында жүзеге асып жатқан бастамаға облыс қазынасынан 600 миллион теңге бөлініпті. Бірінші тұрғыны ретінде Семей қаласының жастарының атынан Алматы облысының басшылығына, жалпы Алматы облысының халқына разылығымды білдірін келеді. Мұндай жаңағы мерейтой қарсаңында мен түсінемін әрине, егер осы кеткен қаражатқа Алматы облысының бір ауылын ауыз судандырып тастауға болатын еді, бірақ осындай ұлы іске барып отырған, сауапты іске барып отырған мен жетісулық жандарға үлкен рахметімді айтқым келеді. Абайды әлемге танытқан Әуезов өмірінен тұтас бір тарих жасап шыққан ұлы ойшыл. Бір шығармаға ғасырлық тарихты сыйдыра білген жазушының Семейде мұражай үйі сақтаулы. Музей Мұхтар Әуезовпен қатар Жүсіпбек Аймауытов, Міржақып Тулатовтың Семейдегі қызмет еткен жылдарына ерекше қатысы бар мекенжай. Мұражайда алаш зиялыларының тәуелсіздік жолындағы қызметінен көрініс береді. Тарихи нысанға хакім Абай шығысқа барған сайын арнайы ат басын бұрып тұрған деген деректе айтылды. Мұнан соң делегация тобының тағылымды сапары Құнанбай Қажы қорымында жалғасты. Абайдай дананы тәрбиелеп шығарған тұлғаға тағзым етті, рухына Құран бағыштады. Алыстан көзге түсіп көкке мен мұңдалап тұрған қос мұнара Абай шәкәрім кесенесі. Қосалыптың мәңгілік тыныс тапқан мекені. Өңірдегі рухани орынға айналған кешен 1993 жылы Абайдың 150 жылдығына ашылған. Биылғы мерейтойына қайта жаңартылып, жаңғыртылып, жасалып жатыр. Құрылыс жұмыстарына байланысты нысанның ішіне кіруге рұқсат етілмеді. Сыртынан дұға жасап, сыйынып қайтты барған топ. Ақын құрметіне ашылған бұл қорық Қазақстандағы ең ірі мәдени орталықтарының бірі. Мұнда тарихи, мәдени, әдеби, мемориалдық мұражай бар. Абайды таныған, Абайды білген әр қазақ үшін бұл мекен таным орны ғана емес, тағзым мекені. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Семей қаласынан. Жаһан жаңалықтарынан да құлағдар бола тұрыңыздар. Күндістанның жағажайларын мыңдаған қызыл шаяндар басып қалды. Жәндіктерді судан жағалауға жылы ағым итеріп тастаса керек. Жағдайға байланысты демалыста жүрген адамдарға бұл шаяндарды жеуге болмайтыны ескертілді. Себебі оларда улы фитопланктар болуы мүмкін. Мамандардың ақпарынша соңғы 15 жылда Үндістанның шығысындағы теңіз шаяндарының саны 40%-ға азайған. Буын аяқтылардың қырылуына қоршаған ортаның ластануы себеп. Румынияда егістіктің 85%-ы қурап кетті. Ыстық ауа лебі мен жауын шашының болмауы ең алдымен фермерлерге ауыр тиіп отыр. Әсіресе елдің оңтүстік шығыс аймақтарында жағдай қиын. Өңірді ең ұзақ әрі күшті қуаңшылық жайлады. Кейбір жайылым жерлерде жарық шақтар пайда болып, малға азық табу қиындап кетті. Жағдайды құмды дауыл ушықтыра түсуде. Үкімет қуаңшылық зардабын қалпына келтіру үшін кешенді шаралар қабылдауда.
Грузияда зорлық көрсеткендерге электронды білезік тағылат. Елдің әкімшілік кодексіне енгізілген түзетулер бойынша заңды күшіне еніп отыр. Және мұндай қылмыс жасаушыларға $300 айыппұл салынады. Біріккен ұлттар ұйымының ұсынған мәліметіне сүйенсек, елде тұрмыстық озбырлықтан 4000-нан аса әйел мен 830 ер адам зардап шеккен. Олардың дені 25 жасқа дейінгі әйелдер. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Корона індетті жұқтырған әйел аман есен босанды. Текелі қаласының тұрғыны Бекеш Мұқатай қызының дүниеге келуін көптен күткен екен. Алайда жүктілік әдеттегі де емес өзгеше өтті. Ай күні жеткен шақта COVID-19 жұқтырған салдарынан өзі босан алмады. Талдықорған көпсалалы ауруханасының дәрігерлері кесір тілігі арқылы өзін де баласын да аман алып қалды. Бекеш Мұқатай үш баланың анасы. Ол жүктілік кезінде коронавирусты жұқтырған. Өкпесі 80%-ға зақымданыпты. Текелілік тұрғын бірден Талдықорғандағы қалалық көпсалалы ауруханаға жеткізілген. Мамандар тиісті медициналық көмек көрсетіпті. Ең алғаш келген кезде бірден бүкіл қажетті лабораторлы және инструменталды әдістермен жағдай толығымен бағаланды. Нәрестенің жағдайы бағаланды. Сол арқылы шешім қабылданды, консилиум құрылды. Екі күннен кейін кесертілік арқылы нәрестені алу керек, арғарай ананы радикалды түрде емдеу керек деген шешім қабылданған. Кейін кесертілік арқылы нәрестені алдық, қазіргі күнде үйіне шығарылды. Науқасын нәрестенің жағдайы толық қалпында. Пандемия басталғалы бұл медициналық мекеме 270-тен аса коронавирус инфекциясын жұқтырғандарды емдеді. Қатарында Бекеш те бар. Аурухана қызметкерлері әйелдің жағдайын ерекше деп санайды. Науқастың халі қазір едәуір жақсарған. Екі ұлы мен кішкентай сәбиін көруге асық. Тезірек үйге шығарылсам екен дейді. Ауыр қалды. Талдықорған қалалық көпсалалы несеге түстім. Аяғым ауыр болды. Осы барыста әзіргі күнде жағдайым жақсы, өзім жүріп жүрмін. Осы барыста көп салалы больницадағы барлық дәрігерлерге рахметім шексіз. Сәбиім жақсы, 40-нан шықты. Қазір COVID-19 науқастары азайғандықтан қалалық көпсалалы аурухана қалыпты жұмыс барысына көшті. Науқастарды қабылдап, кезекті операцияларды жасай бастады. Меруерт Қыдырбайқызы, Гүлмира Темірғалиева, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда көп жылдан бері шешімін таппай келе жатқан күрделі мәселенің бірі жабайы сауда. Құзырлы органдар арагідік арнайы рейд өткізгенімен баяғы жартас сол жартас. Қала билігі саудагерлерге арнайы орын бөліп беріп, бұл мәселені ерекше назарына алғанымен әлі нәтиже жоқ. Торговля осы көшеде ғана жүреді. Ана көшеде бесполезно тұруға. Мен не айтам, соны енді заңды осы жерге бізге узаконить етіп берсе жақсы болатын еді. Бізді өкіметке жақсылап тұрып, арендамызды, патентімізді бәрін де жасап беруші еді. Кешке дейін бізді қуа бергенше, лучше бізге осылай бір условие создавать етуге болады ғой, навстречу. Тут тоже үлкен адамдар, бәріміз возрасте 50 лет, 50-тан асы, 60 лет даже есть. Қазір көкөніс пен жеміс-жидектің пісіп сауданың нақ қызған шағы, заңды бұзып сауда қылып нан пұлын тауып отырғандар аз емес. Құзырлы орган өкілдері де жиі рейд жасайды, арбатты жиі босатады. Бірақ баяғы жартас бір жартас ұсақ саудагерлер кеткісі жоқ. Осы жерден тапқан табыспен күн көріп отырғандарын айтады. Төлейміз, қашпаймыз, потому что біз дегеннен кейін өкіметке де біздің пайдамыз тию керек. Өзіміз де күн көріміз керек, өкімет те пайда көру керек. Балашаға асырау керек, тіршілік жасау керек, дәрі дәрмек алу керек, бәріне. Біз пенсияға, мысалы мен өзім 53 жастамын, пенсияға дейін әлі 10 жылмен жұмыс жасауым керек. Орталықтың дәл осы бөлігі, яғни Біржан Сал көшесінде адам аяғы көп, сауда жақсы жүреді дейді саудагерлер. Бірақ оларға заңды бұзған үшін салынып жатқан айыппұлдар да аз емес. Сотрудникам полиции, Восточно-городского отдела полиции. Полицияның қызметкерлерімен жарты жылда 600 хаттама толтырылды. Бұл заңмен белгіленбеген жерде сауда жасаған үшін әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 204-ші бабына сәйкес ең алдымен ескерту береміз. Кейін 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл саламыз. Бір жылда тағы қайталанса, осы баптың екінші тармағына сәйкес 10 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынады. Рейдке сес қызметкерлері жүйелі шығады. Жабайы сауданың аты жабайы сауда. Санитарлық нормалар туралы айтудың өзі артық.
біз өз тарапымызда неге оған қарсымыз, өйткені олардың ешқандай құжат жоқ, фитосанитариялар құжаттары жоқ, ешқандай қауіпсіздік нететін, соның өтірі жаңа тағам өнімдерін сататын, ешқандай қауіпсіздігін қамтамасыз ететін, ешқандай құжат болмағандықтан, ол қала тұрғындарының денсаулығына өте үлкен қауіп төндіреді. Бірлескен рейд нәтижесі бойынша бұл жолы тағы да бірнеше заңбұзушылық анықталып, хаттама толтырылды. Қалған азаматтарға ескерту берілді. Сатып алушылар санасы көтерілмей, аяқ астындағы сауданы тоқтату қиын дейді жауаптылар. Сұраныс тыйылмай, сауда тыйылмай тұр. Алмат Хамит, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Текелде кикбоксинг спорты жақсы дамып келеді. Тұрақты шұғылданғандардың алды ел біріншілігінде жүлдегер атанып жүр. Спорт шеберіне де үміткер болғандар да бар. Қазір текеліктердің тағы бір буыны кезекті Қазақстан чемпионатына дайындалып жатыр. Әли Асхатовтың кикбоксингпен айналысқанына 6 жыл болды. Ол осы уақытқа дейін түрлі деңгейде өткен жарыстарда жүлдегер атанды. Қазір спорт залда қызу дайындық жүргізіп жатыр. Басты мақсаты жыл аяғында Нұр-Сұлтан қаласында жалау желбірейтін Қазақстан біріншілігіне қатысып бас жүлдені иелену. Мен 2018 жылы Қызылордада өткен жарыста жүлдегер болып, спорт шеберіне үміткер атағын жеңіп алдым. Ендігі мақсатым 42 кіл салмақта Қазақстан чемпионы болу. Қарсыластарымды білем, жарыста жаттықтырушымның үмітін ақтаймын деп ойлаймын. Қазақстан біріншілігіне текелік 5 спортшы қатыспақ. Бірінші орыннан үміткер кикбоксшылардың бірі Дарын Амантай. Соққысы мығым, қорғансы берік. Бұл мамандар пікірі. Елордада өтетін сайыста бабымен бағы келісіп жатса, Дарынның жүлдегер атанары сөзсіз дейді жаттықтырушылар. Кикбоксингпен айналысып жүргеніме 6 жыл болды. Осы 6 жылдың ішінде көптеген жарыстарға қатыстым. Соларда атап өтетін болсам, халықаралық жарыстың 3 дүркін чемпионымын. Сонымен қатар қалалық және облыстық жарыстарға қатысып, жүлделі орындарға ие болдым. Кикбоксингқа қатысып жүрген адам өте төзімді адам болып саналады. Менің мақсатым спортты жалғастырып, спорт шебері болу. Текелдегі кикбоксинг орталығында 60 жас өрен жекпе-жек өнерімен тұрақты түрде айналысады. Олар кикбоксинг спортын меңгеріп қана қоймай, отанын сүюге, ел жандылыққа тәрбиеленеді. Сонымен қатар әлсізге қорған болатын мұқтаж адамға көмек көрсету қажеттігін түсіндіреміз дейді бапкерлер. Біздің шәкірттеріміз чемпион, әрі тәрбиелі адам болғанын қалаймыз. Сол үшін әрбір жаттығуда жақсы іс жасаудың үлкен пайдасы бар екендігін айтып отырамыз. Сонымен қатар, өзіне сенетін, шұғыл шешім қабылдай алатын патриот болып өсуіне ықпал етуге тырысамыз. Текеліде кикбоксинг үйірмесі 11 жыл бұрын Тау Мергені әскери патриоттық клубы жанынан ашылған. Орталықтағы балалар спорттық жарыстардан бөлек мерекелік шараларға да белсенді түрде қатысады. Мәселен, әскери қойылымдар қойып, патриоттық әндер айтады. Жарқын Нұрланұлы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпаратымыз осы. Келер күні аман-есен қауышайық.